IS салуды қолдау жөніндегі халықтық штаб мүшелерінің жұмысы жер-жерде жалғасып жатыр. Бұл жолы қалалық штаб өкілдері өңір жастарымен жүздесті. 6 қазанда өтетін жалпы халықтық референдумның маңызы туралы айтып, IS құрылысына қатысты пікір алмасты. Көпті толғандырған экологиялық қауіпсіздікке қатысты сұрақтарға жауап берді. Атом электр станциясы экономиканың өнеркәсіптің дамуына тың серпін беретін аса маңызды жоба екенін ерекше атап өтті. Ал жастар жағы IS-тің түрлі тәуекелдің алдын алып, елімізді қуатты энергетикалық базасы бар прогрессивті мемлекеттердің қатарына қосады деген пікірде. Негізі атом электр станциясы негізі керек, оны дұрыстап қадағалау керек болады. Себебі бір қателік болса, өткенде бүкіл адамдарға, жан-жануарларға және табиғатқа зияны келуі мүмкін. Сондықтан оны қадағалап, ғалымдардың көмегіне сүйеніп отырып қондырған дұрыс деп ойлаймын. Атом электр станциясы біздің Қазақстанға керек зат. Себебі біздің неміз энергия қуатын арттырамыз және де басқа да мемлекеттермен қатарласамыз және экономикамыз дамиды деп сенемін.